Алғаш рет 1934 жылы Қыз жібек операсын Брусиловский қойған еді. Араға 82 жыл салып, туынды сахнаға қайта шықты. Астана опера театрының ұжымы ең ауқымды және ең танымал Қыз жібек операсына дайындық жұмыстарын пысықтау үстінде. Махаббат символына айналған қос ғашықтың оқиғасын елордалық көрермендер бүгін және ертең кешке тамашалай алады. Жаңаша леп, жаңаша безендірумен келген туындының қоюшы режиссері Михаил Панжавидзе. Ол Қазақстанда ұлттық операны алғаш рет қойды. Қазақ елінің тарихын жіті зерттеген маман бұл операны өзіндік көзқарасымен құрады. Кинода жібек сүйіктісінен айырылса, операда махаббатқа құса болып өмірден өтеді. Режиссеры знают, что такое хороший актер. Опералық әртістердің сахнада дауысы нашар шығады. Сондықтан мелодрамадан толыққанды спектакль шығаруды жөн көрдік. Бұған дейін көрермен көрген қойылымды ұсынатын болсақ, онда қызықсыз болар еді. Адамдық қасиет, әрекет, барлығын кітаптан оқып алуға болады. Ал мұнда сахналық қойылым. Сондықтан өткенге көз жүгіртіп, жаңару сәтін тамашалаудың өзі көрерменге ерекше серпіліс берері сөзсіз. Қойылымның музыкалық бағыты өзгерген жоқ. Жаңартылған нұсқада қара сөздің орнына музыкалық диалогтар қолданылады. Опера тілінде айтсақ, речитативке ауыстырылған. Спектакльде айтылған сөздердің ырғағы, екпіні сол қалпында сақталған. Дегенмен түзетілді, партитураға сәйкес өзгертілді. Бастысы классикалық аспаптармен қатар көрермен халық аспаптарының да үнін естіді. Режиссер келгенде енді осындай керемет сарай болады деді, Базарбайдың сарайы. Бұлай ойлап біз, енді сарай болса керней болу керек деп. Жақсы, керней болса қайдан аламыз оны? Бізде Астанада ол жоқ. Алматыға бардым. Алматыға музейге барып қарасам, бар екен. Кәдімгідей керней, қазақтың кернейі. Сонда заказ беріп, 6 кернейді бізге жасап берген музей, Ықылас атындағы музей. Театр ұжымы көшпенділердің көрінісін көрерменге жаңа технологияның көмегімен көрсетті. Қолданылған эффектілер алыс жатқан қыраттар мен жазықтарды айшықтайды. Сондай-ақ сахнада әртістердің рөлін шынайы жеткізу үшін түйе мен жылқы малы да жеткізілген. Оркестр, хор, балет бишілері, опера әншілері бас аяғы сахнаға 300-ге жуық өнерпаз шықты. Әртістердің әрбір әрекеті көрерменнің қошеметіне ұласты. Камила Мәулен, мәдениетке саяхат, Астана.